Армысыздар, құрметті оқушылар! Алтыншы сынып, музыка пәні. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы: қазақ эстрадасы, 10-сабақ. Сабағымыздың мақсаты: эстрада музыкасының жанрлары мен бағытын анықтаймыз, қазақ эстрадасының ағымдарымен танысамыз. Бірінші тапсырма: оқылым. 44-45 беттегі мәтінді толық оқып шығамыз. Қазақ эстрадасының тарихымен және эстрадалық музыка саласында жұмыс істейтін композиторлармен және орындаушылармен таныс боламыз. Балалар, екінші тапсырма: жазылым. Қазақ халқының танымал композиторы, әнші Ескендір Хасанғалиев пен қазақ халқының эстрада әншісі, кино актриса, профессор, педагог Роза Рымбаеваның шығармашылығын дәптерімізге жазамыз. Үшінші тапсырма: айтылым. Төлеген Мұхамеджановтың «Заман-ай» әнін Роза Рымбаеваның орындауында бірге шырқаймыз. Қыздарымның қайда кеткен құрығы, қыздарымның қайда кеткен бұрымы? Мейірімге зарықтырған заман-ай, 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 туған жердің лайланды тұнығы.